Биыл Евровижн балалар ән байқауына 19 мемлекет қатысады. Байрақты бәсекеге алғаш рет Қазақстанда өз үміткерін үкілеп қосады. Еуропалық хабар тарату одағының мүшесі ретінде хабар телеарнасы қазақстандық жас буынның додаға қатысуына барынша ықпал етті. Жалпы бұл әлемдік жарыста ел намысын қорғайтын жеткіншектерге қойылатын басты талап ән мәтінінің 60% өз тілінде жазылуы шарт. Еуропоп стилінде болуы тиіс. Әрине, байқау ережесі мұнымен шектелмейді. Ішінде әнді жан тәнімен сүйетін өнерлі балалар жетерлік. Евровижн ән байқауы ерекше дауыс иелерінің әлемге танылуына жол ашпақ. Биыл алғаш рет Қазақстанда халықаралық додаға өкілін қатыстыра алады. Хабар арнасының сайты арқылы өтінімдер қабылданып жатыр. Анталы балғындар мен олардың ата-аналары арнамызға жиі хабарласып, байқау талаптарына қатысты сан түрлі сауалдар қояды. Ән бұрын соңғы жерде орындалмау керек. Ол баланың өз жазған немесе сол орындаушыға арналып жазылған авторлық ән болу керек. Енді қазір менің ойымша көп балалар ән жаздырып жатыр. Өйткені талап бойынша осы өз туралы мағлұматпен бірге сол әнді де біздің ресми сайтымызға жүктеу керек. Өйткені сол әнді тыңдау арқылы біз балаларды іріктейтін боламыз. Байқауда 9 мен 14 жас аралығындағы балалар бақ сынайды. Әннің ұзақтығы 3 минуттан аспауы керек. Үміткерлер 3 кезеңдік іріктеуден өтеді. Бірінші кезеңде 31 тамызға дейін байқауға қатысушылардан өтінімдер қабылданады. Одан кейін 31 тамыз бен 7 қыркүйек аралығында қазылар алқасы дауыс беру арқылы финалға шыққандарды анықтайды. Үшінші кезеңде, яғни қыркүйек айының аяғында ақтық сынға жолдама алғандардың қатысуымен гала-концерт ұйымдастырылады. Гала-концертті хабар телеарнасы тікелей эфирде көрсетеді. Көрермен мен қазылар алқасы дауыс беру арқылы ел атынан Минск қаласында өнер көрсететін жастағы әншіні анықтайды. 25 қараша күні Минскіде өтетін және Минск аренада өтетін байқаудың өзі тікелей эфирде өтеді. Оны сол жерде отырған қазылар алқасы анықтайды жеңімпазды және көрермендердің дауыс беру арқылы да анықталады. Бұған қоса 19 елдің өзінде 5 адамнан құралған қазылар алқасы болады. Оларда тікелей эфирде сол Минскідегі эфирге қосылып, өзіне ұнаған байқаудағы өз елінің қатысушы емес, басқа да кезілген балаға өз дауысын береді. Абайша айтқанда, құлақтан кіріп бойдалар, көңілге түрлі ой салар, жақсы әнімен ерекше дауыс иесі анықталады. Әрі қасқағым сәтте тасадағы талант әлемге танылып, өзге де халықаралық байқауларға жолдамалады. Рауан Мыңбаев, Гүлмайра Қуатбайқызы, Болатбек Тобалдиев, хабар 24.